Жалпы фильмді шүкір енді халық бәрі жақсы қабылдады. Елбасының өзі жақсы қабылдап, жақсы ақпатасын беріп жатты. Бұның барлығы мен үшін үлкен мәртебе. Құрметті білем. Жауапкершілік өте мол фильм, өйткені әрбір жалпы фильм барысында қобалжу болады. Мен қобалжуым оның жауапкершілігінде болады. Қалай болады, аяғы қандай оймен бітеді. Айтарлықтай менде қиындықтар болды деп айта алмаймын. Өйткені әрине өз кәсібімді мейлінше атқаруға тырысып, мейлінше жауапты қарауға тырыстым. Көбіне қуанышты сәтпен түстік қой бұл фильм. Өйткені таңның атысы, күннің батысы, өзіңнің үйрену команда. Бірінші ана балық шығармасы бар, Елбасы жолы, біріншісі, екіншісі, міне төртіншісі Мәскеуде түскен фильмдеріміз бар. Күнде қаншама адамның ойына кірмейтін тарихи тұлғалар, майтролар, қаймақтар, біздің қазақтың мықтылары, актерлар, Ресейдің атақты халық әртістері Виктор Иванович Сухоруков, Валентин Иосифович Гав, Евгений Сидихин, Александр Рапопорт, Стычкин, айта берсе көп, Ясулович сынды, Циклов сынды қаншама актерлар, күнделікті сондай актерлармен кездестім, жіті танысып, күннің атысы кино барысында, кинодан кейін әңгімеміз, өнер жайлы, кино жайлы, мен үшін үлкен мектеп, сондықтан да мен бұл менің үлкен бір белесім деп білемін. Әр адамның өзінің бір арманы болады, әрине менің арманым актер болу болады. Арман Садам қанатсыз күспен тең дейді, әрқашанда арманда керек, арманда үлкен биіктік күн тұл керек. Сондықтан да осы өнердегі менің бірден бір арманымның бірі бір белесі осы. Шүкір фильмдерім ақырын ақырын өз сәтімен шығып жатқанда қуанам. Бұл мен әрине менің арманым таусылды деп айта алмаймын. Өйткені қаншама менің ойымда тағы да үлкен тұлғалар, ойлар бар. Ақырын еңбек етсе халыққа қызмет жасасақ деген оймен жүрген жүрісіміз осы. Сол Ақорданың өзінде елбасының өз қолынан Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткер атағын алу мәртебесіне ие болды. Ол деген үлкен бір айтарлықтай ауыз толтырып айтатын оқиға менің өмірімде. Үлкен бір белес, шын, кейін Құдай қаласа әрине жасымыз келген кезде үлкен бір қуанышпен елестетіп отыратын сәттер деп ойлаймын. Бұл фильм жалғасы болады ғой енді? Бұл фильмнің міне Құдай қаласа 1 декабрьде үлкен бір тұсауы кесіледі, тағы да жалғасы 4 бөлім. Ол енді қазіргі жұмыс барысындағы секретарь парткома немесе лабиринт власти деп аталады. Ақын өмірін эпопея ретінде түсіріп келе жатқан жайымыз бар. Мына енді келе жатқан тұңғыш президентіміздің күні құтты болсын, еліміз аман болсын, заманымыз тыныш болсын, қаржыштар дами берсін. Ең бастысы халықтың тыныштығы, бейбіт күнде осындай бақытты күнде тату тәтті ғұмыр кеше берейік. Барлықтарыңызға амандық, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға байлық тілеймін.